Қарағандының тергеу изоляторында бір адамның өлімімен аяқталған древний Рим мейрамханасындағы жаппай төбелеске қатысты сот басталды. Қылмыстық іске қатысты бар деп 13 азамат танылған. Ал бұзақылықтан соң өзге елге қашып кеткен тағы бір күдікті Нарек Гугурян Ресейден әлі жеткізілген жоқ. Бүгінгі сот процесінде айыпталушылардың қорғаушылары күдіктілердің бұлтартпау шарасын өзгертуін сұрап, істі қайта тергеуге жіберуді талап етті. Бұл Қарағандының тергеу абақтысына остан 8 ай бұрын қамалған айыпталушылар барлығына да жаңа жыл түнінде древний Рим мейрамханасындағы жаппай төбелеске қатысып, бұзақылық жасады деген кінә тағылып отыр. 23 жастағы Юсиф Нурулу екі бап бойынша жауап беруде, өйткені сот материалдарына сай айыпталушы төбелес барысында Рақымжан Жансейітовке пышақ сұққан. Дегенмен айыпталушылар кінәні мойындамай отыр және тәртіп сақшыларынан қысым көріп соққыға жығылдық дейді. Также во время задержания меня пытали, заставляли признать вину. Алдын ала сот отырысында судьяға 5-1 арыз жасалды. Айыпталушылардың қорғаушылары 63 томдық қылмыстық істі прокурорлар қайта қарауды сұрап отыр. Айтуларынша, азаматтардың кінәсі толық дәлелденбеген. Кісі өлтірді деген Юсиф Нурулуға жала жабылғанына күдіктінің анасы да сенімді. Тәуелсіз сараптама жасаған әйел біраз былықтың беті ашылғанын айтады. Все ребята там дрались. Олардың барлығы төбелесті, ешкім жасырып жатқан жоқ. Бірақ Рақымжан Жансейітке біздің еш қатысымыз жоқ. Айтатын мәселе көп, бірақ қазір емес. Ал қайтыс болған Рақымжан Жансейітовтің әкесі айыпталушылар орындығында кемінде 20 адам отыру керек дейді. Өйткені желіде жарияланған видеода төбелеске адамның саны 30-дан асады дейді. Ал сот отырысын Ресей еліне қашып кеткен тағы бір күдікті Нарек Гурурян жеткізілген соң ғана бастау керек дейді. Ол 37 адамнан біз алып тастадық әйелдерді, мынау арашалап жүргендері бәрі. Сол кезде тіпті құрып кеткенде 20 адам шығу керек қой. 63 томдық қылмыстығыз прокурорларға қайта қаралуға жіберіле ме, жоқ па, қазір белгісіз. Әзірге айыпталушы орындығында 13 адам, оның біреуі ешқайда кетпеу туралы қол хатпен бостандықта жүр. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Информбюро, Қарағанды облысы. Ең маңызды жаңалықтардан хабардар болыңыз. Жаңа бейне жазбаларды өткізіп алмау үшін YouTube-тағы арнамызға жазылып, лүпіл қойып, қоңырауды басыңыз.